Емдеу мекемелерінің материалдық базасын күшейту жұмыстары қазірде қарқында. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Ильичевка селосында жаңа медициналық бекет қолданысқа берілді. Нысан рухани жаңғыру бағдарламасы аясында салынған, онда күніне 20-дан астам ауыл тұрғындары ем қабылдай алады. Самат Қайырденұлы осы өңірден. Заман талабына сай медициналық мекеменің ашылғанына қуанғандардың бірі ауыл тұрғыны Күлипа Сейтхан. Азаматшаны қан қысымы мазалағандықтан ақхалаттылардың көмегіне жиі жүгінеді. Бұрын емдом қабылдау үшін аудан орталығына сабылатын. Енді алғашқы көмек осында көрсетіледі. Бұрын Тайша ауданына баратынбыз. Ол жол алыс, жол бәрі жаман, солай шаршап, көлік жоқ, табылмай сөйтіп барады. Енді оңды мында бәрі орын жылы жатып емделеміз. Міне келіп уақытында оқолымызды аламыз, набрачтарға ауырсаң жақын жерден келіп қаралып тұрамыз. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тұрғызылған медициналық бекет қыркүйек айында халық игілігіне берілді. Жаңа ғимаратты жеке кәсіпкер өз қаражатына тұрғызған. Жоба құны 15 миллион теңгеден асып жығылады. Мен өзім не 11 жыл істеп жүрмін, 11 жыл не көрдік расында да қиыншылық көп болды. Суық жерде отырдық, пада мама пісіп жүрмін, үйде көп кісілерді үйге барып укол істейтінбіз. Қазір енді бәрі осында келіп, осында укол алып, рахат онды болып тұр. Медоборудование бәрі жаңа, ультрафиолетовое облучение әкеп берді, ЭКГ істейміз. Қалталы азаматтардың ұйтқы болуымен қазір өңірде әлеуметтік маңызы бар нысандар көптеп бой көтеріп келеді. Мәселен, тек рухани жаңғыру бағдарламасы аясында солтүстік Қазақстан облысында жыл соңына дейін жалпы сомасы 184 миллион теңгенің 5 жобасы жүзеге аспақ. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар.